Халқымыз елге, туған жерге деген іңкәрлігі мен сүйіспеншілігін кестелі сезім мен әсерлі әуен мен жеткізетін әндерге кенде емес. Солардың бірі Майра Ілиясованың орындауындағы Ағажай Алтай әні. Майра бұл әнді қазақтар қоныстанған Алтайға барып шырқағанда омырауын жас жуып, жұрт қосылып жылаған екен. Ән сөзінің құдіреті, зарлы әуені, тағдыр тәлкегімен өр Алтайдан ауған елдің атамекеніне деген сағынышы мен сартап мұңын шертсе керек. Армысыздар, ағайын. Осынау әнді қазақ жерінде алғашқылардың бірі болып орындаған жестаңдай әнші, құрмет және парасат орденінің иегері, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі Майра Ілиясова бүгін бізде қонақта. Майра апай, студиямызға қош келдіңіз. Рахмет, қайырлы күн. Көңіл-күйіңіз қалай? Тамаша. Майра апай, расында да осы Ағажай Алтай төңірегінде шығу тарихы төңірегінде талас көп. Бір деректерде өр Алтайдан ауған елдің туған жерге деген сағыныш сазы десе, енді бір деректерде атамекеннен алысқа ұзап кеткен қыздың соңынан ағасы іздеп барғандағы көріскендегі шыққан әні деп айтады. Мынау 19-шы ғасырдың соңында, 20-шы ғасырдың басында осы 52-ші жылдары Көктоғай ауылында Мәскен деген апамыз бірінші сахнада орындаған дейді. Сіздің тарихыңыз қандай? Бұл әнді мен негізі Бұхара Тышқанбаев ағамыздың аты да алтын, Алтайдың жері де алтын деп басталатын сол жердің байлығы шығып жатқан алтынына байланысты вариантын айтқан. Содан бір күні осы тамаша ойын сауық отауы мен Лұқпан ағамыз Қытай Халық Республикасына сапарға баратын болып, сол кісінің шақыруымен мен сол жерге барғанда естіген ғой Қытай қазақтарының жақсы көретін әні деп. Сонда жаңағы аты да алтын деп басталатын вариантымен айттым. Сонда байқағаным жаңағы әнді айтқанда халық жылап отырды. Сосын концерт ән біткен кезде сахнаға 7-8 қазақтың жап-жас жігіттері шығып, біз алтайлықпыз, Майра апай, сізге рахмет, әнді керемет орындадыңыз деп алғыстарын білдірді. Концерт біткеннен кейін сол жаңағы Жеңіс деген бір ақын бауырымыз бастаған 6-7 жігіттер келіп маған бір қағазға жазылған вариантын берді. Бұл ән негізі бұрын қазір осы вариантпен айтуға болады. Бұрын кезде рұқсат берген жоқ. Қазір бұл осы деп ондағы жаңағы кейінгі елім көшіп барады. Елім көшіп, елім көшіп, қаңырап белім қалды, жерім қалды деп сондай басталатын керемет. Менің айтатын кейінгі кездегі вариантым. Сонда менің ұққаным солар айтты. Бұл дейді біздің жаңағы өзіміздің елді жерді тастап, үдірі қазақтар таудан асып, Қытай асып кеткен ғой. Сол кездегі біздің елдің зары. Ал бұл жаңағы ұзатылған қызға байланысты емес. Бұл нақты дерек. Майра апай, сіздің репертуарыңыздағы «Кидім камзол» әні қазақтың атақты ақыны Сәкен Сейфуллиннің анасы Жамал апамыздың жазғанын бірі білсе, көрерменнің бірі біле бермейді. Осы әннің шығу тарихын айтып отырсаңыз. «Кидім камзолды» маған үйренейік деп, Майра Шайналайын сол әнді үйрену керек деп айтқан біздегі үлкен өнер зерттеуші ағамыз, жазушы, үлкен композитор, бір ғана Еділ жайығының өзі үлкен классикалық ән Илья Жақанов ағамыздың «Сәкен және музыка» деген хабарға шақырғанда үйреткен әні. Сонда ол кісі маған айтты, Майра, бүгін домбыраңды ал, біз қазір керемет бір үлкен үйге барамыз. Ол бұл үй тарихи үй, мәңгі сенің есіңде қалады. Ол кезде мен жаспын, жаңа домбырамен ән салып жүрген кезім. Содан біз осы бір тамаша үйге бардық, бізді бір ағамыз бен апамыз қарсы алды. Сөйтсек, біз Сәкен Сейфуллин ағамыздың інісі Мәжит Сейфуллиннің сол бәйбішесімен сол үлкен екі қария қарсы алды. Сол кісілердің үйіне барып, осы «Кидім камзолды» жаңағы Сәкен ағамыздың анасы Жамал апайдың қолына келін болып түскен Әмине апайдан үйрендім. Бұл әні шында да керемет ән. Бұл әнді «Кидім камзол» дейді халық әні негізі. Кей жерлерде «Жамалдың әні» дейді. Өйткен Сәкен ағамыздың анасының аты Жамал болған. Майра апай, міне өзіңіз құры келген жоқсыз, қазақтың қара домбырасын арқалай келдіңіз. Олай болса, біздің сағыныш сазы бағдарламасында жақсы бір үрдісі бар. Келген қонағымыздан қонаққа деп сұраймыз. Осы «Кидім камзол» ән өзіңіз әу деп бізге орындап берсеңіз. Бір шумағын айтып берейін куплетін. Бір шумағы емес, Майра апай, алдыңызда әннің түгелімен сүмәтінің көріп тұрмын.
мына көне жазылған. Қарап отырсаң, мына қағаз сарғайып кеткен. Менде жазылып тұр. 1986 жылы февраль айында Әмин апайдың үйіне барып үйрендім деп жазып қойыпты. Қудым сен ау дүние он жасымнан денем ауыр тартады ау қорғасыннан. Төгілсе тайпалмас бол жорғадау кәртең тартып қалыптау жорғасына. Сіздің мынау ең алғаш Майра болып сахнаға шыққандағы орындаған әніңіз есіңізде ме? Есімде. Майраның әні Майра, орындайтын Майра. Сөйтіп шыққам, соны әлі солай айтып келе жатырмын ғой. Сол кездегі Майра мен қазіргі Майраның арасында айырмашылық бар ма? Бар айырмашылық. Жер мен көктің сызығы. Әрине, әрине. Мен сол жаңағы жас кезде айтқан архивте үйдегі видеоларымды қарап отырып, ол кездегі дауыс бөлек, сыңғырлаған, бір әдемі, мөп мөлдір, таза бұлақ сияқты. Ал енді әнді қазір өзімше бояу пайда болған. Қазір енді төмендеу, төменгі ноталарың қоңырқай дыбыспен шығады ғой. Бірақ сол кездегі айырмашылық, егер айтам мен сол кездегі әнді, мен қазір басқадай айтам. Қазір философиялық оймен, жүректің бәрінің мынау 62 тамырыңнан өткізіп, әдемі айтасың. Ол кезде баласың. Дауыс деген шырқап тұрған кезде шырқыратып айта беретін біз. Бір сөзіңізде қазақтың Майрасы атану мен үшін үлкен мемлекеттік сыйлықтан да артық депсіз. Атақты Майрадан кейін қазақтың Майрасы атану әрине зор құрмет екенін айтпаса да белгілі. Бір күні мен бір үлкен жиынға бардым. Ол жиынды басқарып жатқан Қали Сәрсенбай деген біздің ақын бауырымыз, қазіргі Алматы Ақшамы газетінің бас редакторы. Сол мен кіріп келе жатқанда қолында микрофон. Оу, жұрт қол соғып қарсы алайық, қазақтың Майрасы кіріп келе жатыр деді. Өзім таң қалдым. Енді бір кезде мен отырған столдың қасына келіп, ал халайық қазір енді ән кезегін қазақтың Майрасына береміз деді. Екінші рет. Содан кейін мен жақсы деп сахнаға шығып, сахна емес жаңағы халықтың алдына шығып, енді әнімді айтайын деп жатқанда, ал енді қол соғайық, алдарыңызда қазақтың Майрасы деді. Содан жиын біткеннен кейін мен Қалекең қасына келіп айттым. Мен осы бір жақсы ән кешіне өзімнің 30 жылдық мерейтойыма дайындалып жүрдім. Сіз маған үлкен жауапкершілігі бар. Атты айтып жатырсыз қазақтың Майрасы деп. Қалай деп ойлайсыз? Мен сол ән кешімнің атын таппай жүрдім. Қазақтың Майрасы деп қояйын ба деп ем. Өте тамаша, сіз қазақтың Майрасына лайық әншісіз деді. Ал енді мен оған лайықпын ба, лайық емеспін бе халық біледі. Екіншіден мен сол атқа лайықты болуға тырысамын.
сұхбатыңызда жастықпен біраз қателік жасап, өнерде адасып барып, өз орнымды таптым депсіз. Менің айтайын дегенім, біз бір қара шаңырақта білім алдық. Сіз, біз, тіпті ұстазымыз да бір екен. Белгілі актер, әнші Кәукен Кенжетаев ағамыздан, Рахиля Машуровадан білім алып шықтыңыз. Сол ұстаздарыңыз, жалпы айтайын дегенім, мынау актерлық салада білім алып шыққан өнер иесі сіз. Кейде мынау театр сахнасын, кино сахнасын сағынбайсыз ба? Жоқ. Неге екенін білмеймін, мен тек бүткіл... Мүмкін сол кездегі сұхбатыңыз осы мамандығыңызға байланысты айтылған сұхбат емес. Оған байланысты емес. Мен домбырамен бітіріп шықтым ғой. Соның кейін мені, біз 30 шақты әнші бітірдік, ол кезде жаңағы эстрадалық студия деп айтылады. Сонда Ғарекен қаласынан бітіреді, Қайрат Байбосыптан, Жүсекен қаласын Қайрат Байбосынып алды. Соның кейін жаңағы күй мектептері бар. Сол бір-екі үлкен, енді батыс мектебімен, арқаның мектебінен бітіреміз 30 шақты әнші. Сонда неге екенін білмеймін. Сол бітіргендерден жалғыз мені Алматы қаласына қалдырды. Менің кішкентай өнерден шатастым деп жүргенім. Сондай керемет бір үлкен Жамбыл атындағы академиялық филармонияға қалдырған ғой мені. Сол кезде есімде мен домбырамен концертке жіберетті. Содан бір күні Кәукен аға келді, жаңағы өзің айтқан, Майра, ешқайда бармайсың, ешқандай филармонияға бармайсың. Мен театр кино институты Жүргенов атындағы, ол кезде өнер академиясы деп аталмайды. 14 студент іріктеп жатырмын музыкалық драма театрына, музыкалық комедия бөліміне. Оның біреуі Роза Рымбаева, біреуі өзің боласың деп біздің группадан Гүлбаушан Тілеубекованы және Құдайберген Бекішіпті, Ербол Шакейіпті, осы 5-6-ауымызды. Содан мен, аға, мен осындай үлкен бір филармонияға қалдым, мені бөліп қойды деп, қолды бір сілтеді. О жаққа бармайсың. Кәукен ағаның айтқаны заң, сон жаңа бәрін тастадымда 5 жыл институтқа бардым, 5 жылда менің қолыма мынау қазақтың домбырасын ұстатпай қойды. Өйткені менің ән айту мәнерім жаңағы халықтық, дәстүрлі ән, ал ол жерде классикалық жаңағы мені ең жоғары драмалық сопрано деді де жаңағы Сильваның арияларын айтқызып маған опереттадан. Мен сопрано болып кеттім ана жерде. Содан бірінші курстан кейін тұрмысқа шықтым. Сол анандай халықтық мәнерден классикалық мәнерге өскенде менің даусым бір-екі ай жоғалып кетті. Таба алмай қалдым өзімді. Содан Кәукен аға менің Яковенко, Дорохова деген педагогтарға ұрсып, Майра дауыс қандай еді түскенде, қаз Майраның дауыс қайда кетті, қып-қызыл дау, мен түсінбеймін. Айтам, бұрынғыдай дауыс жоқ. Содан әйтеу қойш, не болса да деп бітірдік, бірақ сол жан таласып жүріп, әйтеу вокалдан, сабақтан қалмайым, қызыл дипломмен бітірдім. Бітіргеннен кейін музыкалық драма театры салынып, мынау офицер үйлерін жанында қалана бастады да, бір күн оны апартта қазып атқан бәрін қайта жауып тұстады, театр болмайды, өкіметті ақша жоқ деді. Сонымен жаңағы 14 бала Рымбаевадан басқамыз далада қалдық. Роза өзінің эстрадасында әнін айтып кете берді, біз білмейміз. Жартысы Семейге кетті, музыкалық драма Обаев ағамыз өгізде басқарады. Жартысы Жетісайға кеттік, мен баламен Алматыда қалдым. Сөйтіп сандалып қалғанда осы Құдайберген Бекіш, менің жаңағы курстасым келіп айтты, Майра, Сазген халықтық интеграфиялық ансамблінде конкурс болып жатыр екен. Сен домбырамен ән айтасың ғой, барсаңшы деп. Содан шынында да енді бір жерге жұмыс істеу керек, дағдарып қалдық, қайда барарымызды білмей. Кәукен аға деген өте қатты күйзелді. Содан барып конкурсқа, сол менің алдымда біраз әнші барып, қабылдамай жатыр екен. Мархаба Керімқұлына Қашағанова деген апайымыз болды. Музейдің директоры. Мені көрді де бірден, Майра, домбыраңдал, әне жерде бір көйлегі үлі тұр, сол көйлекті кей, қазір үлкен бір делегация келе жатыр өлең айтасын. Содан домбырамдал, жаңағы бір тақия, үлкен көйлек белді буып, жаңағы сахнаға шықтым да әрейттім. Сөйтіп мен жаңағы 5 жыл жоғалты баған қасиетті домбырама қайтып келмейм емес па? Сонда егер мен, білмейм, театрға кетіп қысам, осы дәрежеме жетермедім, өйткені менің жан дүнием ән тек. Мен ешқандай театрға барғым келмейді. Неге? Онда мен көптің бірі болып жүруші едім. Ол жерде мен ортаңғол рөлді ойнаушы едім. Өйткені менің жан дүнием актриса емес, менің жан дүнием әнші. Мен өнердің қай саласында болмасын, егер ол сіздің жүрегіңізде, жаныңызда болса, бір жерден тесіп шығары анық қой. Майра апай, сіз
талай ақын сазгерлердің, көне ақын сазгерлердің көзін көрген адамсыз. Сол кісілердің арасында өзіңізге арнайы, сізге арнап ән жазғандары болды ма? Илья Жақанов ағалар, Ескендір ағалар, Кеңес ағамыз жазды деп айта алмаймын. Ол кезде арнап біреудің дауысына жазу жоқ, сол кісілердің жаңа керемет әндерін қопарып өзіміз тауып алатынбыз. Менің дауысыма келетін композиторлар, әндер керемет келетін ол Садық Кәрімбаев, Абдулахат Еспаев, сонан кейін Илья Жақанов, Бақытжан Байқадам ағамыздың әні керемет келеді. Сосын Бекен Жамақаев ағаларымызды. Ал қазіргі бергі заманауи композиторлардан менің дауысыма арнап жазған ол Арман Бексұлтан, Музарт тобының музыкалық жетекшісі. Сол екі әнді де мен айтып жүрім, өзіме өте ұнайды. Негізі мен көп әндер әкелет композиторлар, 17-20 ән әкелетін бола, соның ішіне біреуінде алмайтын кез болады. Көбінесе мен өзім ұнатқан әнді, мынау ретр әндер, халық әндерінен алам. Көп әншілер қазіргі таңда бейнебаян арқылы танылып жатады. Сіздің бейнебаян емес, тіпті сахнада халықтың алдында салған әніңізден ақ халық сізді кеңінен жақсы таниды десем қателеспеймін. Себебі сыры неде? Жалпы әншінің халыққа танымал болуы, халықтың жүрегінде қалуы, бүгін айтылып ертең ұмытылып кетпейтін есті, сондай бір өзіңнің дауысыңа келетін, жан дүниеңе келетін ән таңдамасаң, ол халықтың көңілінен шығады. Ал біздің кезімізде шынында да бейнебаян болған жоқ, осы таңғалам біз қалай халыққа танылдық. Тек қыздар айтуы құрылған кезде құрылған жоқ, ол аяғасынан дүниеге келді. Мен өлең айтам, екі жағымнан жаңағы біреу келінім болды, біреу соның досы. Айнұр мен Бақыт дастарханда отыра қалады, мен ән айтсам екеуі қосылады, сөйтіп жүріп жаңағы өзімізден өзі қыздар айтуы. Сонда мен таңғалғаным, бейнебаян жоқ кезде біздің қыздар ай деген бірінші айтқан әніміз бір айдың ішінде Қазақстанға таралып кетті. Біз облысқа өте көп шақыратын, әлі күнге дейін сол қыздар ай әнін айтсаңыздаршы деп сұрайды. Соған қарағанда репертуар таңдағанға байланысты. Бәрекелді. Майра апай, сіздің жұлдызы жанған әніңіз қайсысы деп есептейсіз? Домбыра мен Майраның әні, мен Майраның әні Майра және Дархан ай деген әнім болған мен. Ал кейінгі мынау эстрадамен қосылған менің оң жамбасымнан келген ән ол Біржан атамыздың Бурылтайы және халық әні Аққұм. Таңбасы жоқ ені жоқ. Сіздің өмірдегі де өнердегі де ұстазыңыз Илья Жақанов екенін біз жақсы білеміз. Кейде біз сияқты әншілерге сондай кісілердің қамқорлығы жетіспейтіні анық. Мына естелік әңгімелеріңізден айтып отырсаңыз. Менің кезімде шынында да менің бағыма қарай, мен сол жаңа Сазген халықтың этнографиялық ансамблінде ол залдың ішінде акустикасы керемет болатын. Және біз мына домбыраны алып таңертең түске дейін жұмысқа барамыз, 3 сағат
2 сағат, 3 сағат домбырада отырып, бір менің көк дәптерім болды. Соның бірінші бетінен бастап, соның аяғына дейін бір әнді айтып шығамыз. Содан бір күні сол бір әнді шырқыратып, жоным алдын айтып отырсам, әчкейі мұрының үстіне үлген бір кісі, мен үшін ол кісі үлкен кісі болып көрінді. Сол кезден де ағада онша үлкен емес, сол 40-тан асқан болу керек. Соны бүйтіп есікті ашып, соны мен танымадым ол кісіні. Енді ауылдан келген кезім ғой. Содан қалқам, атың кім деді, атым Майра. Тағы бір екен айтып берші деді, бір екен айтып бердім. Соны мен Илья Жақанов деген музыка зерттеуші Қазақ радиосының ол кісі ол кезде басшысы болды. Сосын айтты, мына Қазақ радиосына ертең мына уақытта кел, сен 5 хабарға шақырды. Содан айтты, Сәкен және музыкаға шығасың, Чоқан және музыкаға шығасың, Қалқа Жапсарбайға кешке қатысасың, Майра Уәлиқызы туралы хабарға қатысасың, және Туған жер әуендері деген циклға қатысасың деп шығып кетіп қалды. Содан мен таң қалып Илья Жақанов ағамыздың өзін көріп, содан сол 5 хабарға шыққаннан кейін халық әнші Майра деген, әнші Майра бар екен, Майра деген қыздың дауысы жақсы екен деп оны естігенім бір күні Жәнібек Кәрменов ағамызбен жаңағы сабақ беріп атқан жерінде кезігіп қалып, сонда маған айтты, Майра, сенің атың халықтың аузында жүр, сен туралы айтып жүр, мен естідім деп болғысы бір сондай маған бір әдемі өзінің бір несін тілегін айтты. Қазір енді мен шәкірт ретінде мен ағаның творчествосына бір жағынан демеу болам. Мысалы, менің арманым қазір осы Фариза апамыздың өмірден озуына байланысты келесі Сағындырған әндерай, Фариза Оңғарсынова және Сағындырған әндерай болып аталынады. Сонан кейінгі Сағындырған әндерайды мен өзімнің өмірдегі өнердегі ұстазым Илья Жақанов және Сағындырған әндерай деп жасағым келіп жүр. Менің өнердегі әнші Майра атануыма үлкен еңбек сіңірген Илья Жақанов болса, мен тағы бір абзал, ардақты, ол кісінің аты біздің өнерде алтын әріппен жазылатын Ақселеу ағамыз туралы айтып бергім келеді. Сол домбырамды жаңа алып сазген ансамбльде ән айтып жүргенде, бір күні Ақселеу аға да маған телефон шалды. Майра қалқа, мен Ақселеу деген ағаңмын. Ой аға, сәлеметсіз болсын дейсіміз ғой. Анау Жәнібек аға екеуі отырып бір сұхбат береді. Елдің бәрі тамсанып ол кісілер тыңдай. Жәнібек Кәрменов пен Ақселеу Шейінбек ағамыз. Содан Майра қалқам, сен маған келіп кет. Ол кісі ол кезде бір редакцияда редактор болып жұмыс істейді. Содан мен келдім. Менде бір керемет ән бар. Сол әнді саған үйреткім келеді деді. Сол ән қазіргі дейін біздің жастарымыз домбырамен де эстрадамен де айтып жүрген халық әні Арманай. Керемет маған ұнады, мен домбырамен шығардым. Кейіннен ол әнді менің өнердегі құрбым Роза Тасқын екеуі сол әнді ұнатып эстрадамен шығарды. Розадан кейін біраз жастар айтты. Әлгі өмір деген ойласам шолақ екен ау, бір-біріне ау адамдар қонақ екен ау, арманай өтті дүние жалғанай деп өтті дүние жалғанай. Ақселеу ағамыз да о дүниелік болып кете берді, бірақ ол кісінің артынан әндері бізге аманат болып қалды, керемет тарихи әндері қалды. Сондықтан осындай қос үлкен ағама мен үлкен басымды иіп тағзым етемін. Құрады дала, көлдейді орман, емізеді егіз еділ мен жайып, ақ жағалайдын ақ талған арман, тербеледі кеме ойнайды. Шырқалады әнде жан жүрегін кәр, сылқылдайды сұлу еділ мен жайы. Шығандарға шыңға қанатын жайын.
келді. Майра апай дегеніңізге жетіңіз. Ең бастысы деніңіз сау болса екен. Студиямызға уақытыңызды бөліп келгеніңізге сізге мың алғыс. Рахмет Айгүл. Өмірдің даңғыл жолынан шапқылап бүдірмей өзіңді жүре бер. Амин. Майра Ілиясова ән орындау шеберлігі ешкімге ұқсамайтын дара әнші ғана емес. Өзінің іскерлігімен де жұртшылықты мойындатқан мінезі өжет өнер иесі. Оның әуелеген әсем әндері қазақ көгінде еркін қалықтап, елінің сүйіспеншілігіне бөлене бермек. Амандықта жүздескенше, шаңырақтарыңыздан ән үзілмесін ағай. Қазақ жері нұрланады ғарышта, байтақ дала кең жайылған кереге. Көк жиектен күлімдеген атты таң, құтты мекен біздің елде береке. Алашымның шырқалады жыр әні, елдігімнің берік болсын ордасы. Күн астында қалықтасын қыраным, жарқырасын қазақтың ақ ордасы. Қазақ елі, алға қазақ елі, ұлы мақсат орында.